Бір халықтың өз тілінде білім өнері болмаса, ол халықтың тілі бұзылып, өзгерді, хам көршілес күшті халықтың тіліне нәсірелеп, соған қол болады. Оның ішінде жаңалықтар көбейеді. Ол кішкене ұлттарды жаңартып, жандандырылмаған ескі тілі өзінің барлық маңызын жояды, хам жылдам ұмытылады. Ғұмар Қараш. Армысыздар, ардақты ағайын. Арнамызда қазақ тілін тазалығын насихаттап, мемлекеттік тілде сауатты сөйлеуді үйрететін тілтану бағдарламасы. Телесабағымыздың бүгінгі санында компьютерге қатысты бірнеше сөздің қазақ тіліндегі аудармаларымен танысатын боламыз. Олай болса, бағдарлама барысына мұқият назар аударыңыздар. Бүгінгі таңда күнделікті тұрмысымызды озық технологиялар селестету мүмкін емес. Мобильді құрылғылар мен сан түрлі есептеуіш компьютерлер адам еңбегі мен ермегінің ажырамас бөлшегіне айналды. Дей тұрғанмен көпшілігіміз жаңа заман технологиясына қатысты көптеген сөздерін мемлекеттік тілде аудармаларын біле бермейміз. Сол себептен де бүгінгі сабағымыздың тақырыбы осыған арналмақ. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мұна ноутбукты жөндеп бересіздер ме? Жесткий диск істен шыққан екен, оны айырбастау керек. Түсінікті, ал оның бағасы қанша? Әртүрлі. Бағалары объем памятиға балансты болып келеді. Кешіріңіз, мен ноутбугым интернет желісіне кірмей қалды. Настройкаларын дұрыстап бере аласыз ба? Настройкадан емес, ноутбуктың сетевой картасын айырбастау керек. Олай болса, айырбастап беріңіз. Және дисководым да істемей қалды. Соны да қарап бере аласыз ба? Әрине, ертең дайын болады. Рахмет. Қазақ тілін көркемдігін арттыру үшін өз тілімізде таза сөйлеуге тиістіміз. Дегенмен күнделікті тұрмыста жат сөздерді жиі қолданып, шала қазақша пікір алмасатынымыз көңілімізге қаяу түсіреді. Жоғарыдағы жағдайда осы бір олқылық көрініс тапқан. Ендіше тағы бір қайталап қарап шығып, кейіпкерлеріміз жіберген қателіктерді анықтап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мына ноутбукты жөндеп бересіздер ме? Жесткий диск істен шыққан екен, оны айырбастау керек. Түсінікті, ал оның бағасы қанша? Әртүрлі. Бағалары объем памятиға балансты болып келеді. Кешіріңіз, мен ноутбугым интернет желісіне кірмей қалды. Настройкаларын дұрыстап бере аласыз ба? Настройкадан емес, ноутбуктың сетевой картасын айырбастау керек. Олай болса, айырбастап беріңіз. Және дисководым да істемей қалды. Соны да қарап бере аласыз ба? Әрине, ертең дайын болады. Рахмет. Баршамызға да таныс осы бір жат сөздердің тілімізге еркін енгендігі жасырын емес. Кейбіріміз тіпті бұл сөздердің мемлекеттік тілдегі аудармаларын біле бермейміз де. Бұл да күлетін жағдай емес. А жесткий диск? Қатқыл диск. Объем памяти? Ну, нен, память көлемі? Интернет? Настройка деген сөздің қазақшасын білесіз бе? Сетевая карта. Дисковод. Дисковод. Ендеше назарларыңызға жат сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларын ұсынамыз. Бізбен бірге қайталап отырыңыздар. Бәлкім жадыларыңызға сақталып та қалар. Жесткий диск. Қатты диск. Объем памяти. Жад көлемі. Интернет. Ғаламтор. Настройка. Баптау. Сетевая карта. Желілік тақша. Дисковод. Диск қозғағыш. Бәрекелді. Жаңа сөздерді жаттағаннан кейін пікір алмасуды неге таза қазақ тілінде жүргізбеске? Олай болса, тамашалап көрелік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мына ноутбукты жөндеп бересіздер ме?
Қатты диск істен шыққан екен, оны айырбастау керек. Түсінікті, ал оның бағасы қанша? Әр түрлі бағалары жат көлеміне байланысты болып келеді. Кешіріңіз, мен ноутбугім ғаламтор жетіне кірмей қалды. Баптауларын дұрса бересіз бе? Баптаудан емес, ноутбуктың желілік тақшасын айырбастау керек. Олай болса айырбастап беріңіз. Және диск қозғағышымда істемей қалды. Сонда қарап бер аласыз ба? Әрине, ертең дайын болады. Рахмет. Сәлеметсіз бе, компьютерге операциялық жүйе орнатасыздар ма? Әрине, біз тек лицензионный операциялық жүйе орнатамыз. Сондықтан да компьютеріңіз ұзақ уақыт қызмет ететін болады. Қатты диск жадын екі разделге бөлдік. Мынау основной раздел. Бұған жүйе орнатылады. Сондықтан да құжаттарыңызды бұл разделге сақтамағаныңыз жөн. Түсінікті, ал компьютерге пароль қоюға болады ма? Әрине болады. Пароль теру үшін сіздің жүйелік блогыңызға клавиатура мен мышка жалғап берейін. Жақсы болар еді. Рахмет. Компьютер жөнінде орталығының жұмысымен танысуды жалғастыра түсеміз. Кезекті жағдаяттың кейіпкерлері қазақша сөйлескенімен сөз арасында бөтен сөздер баршылық. Ендеше тағы бір қайталап қарап шығайық. Мұқият назар аударып, бізбен бірге қазақ тіліне жатпайтын сөздерді анықтап көріңіздер. Сәлеметсіз бе, компьютерге операциялық жүйе орнатасыздар ма? Әрине, біз тек лицензионный операциялық жүйе орнатамыз. Сондықтан да компьютеріңіз ұзақ уақыт қызмет ететін болады. Қатты диск жадын екі разделге бөлдік. Мынау основной раздел. Бұған жүйе орнатылады. Сондықтан да құжаттарыңызды бұл разделге сақтамағаныңыз жөн. Түсінікті. Ал компьютерге пароль қоюға болады ма? Әрине болады. Пароль теру үшін сіздің жүйелік блогыңызға клавиатура мен мышка жалғап берейін. Жақсы болар еді. Рахмет. Ал бұл сөздердің ана тіліміздегі аудармаларын білеміз бе? Еске түсіріп көрелік. Ал біз бұл сұрақты қала тұрғындарына қояйық. А, лицензионный. Лицензионный? Лицензионная программа, дейді мысалы. Я сам тоф. Лицензионный. Тоф. Білмейді мысалы. Раздел. Раздел. Не ба? Қандай раздел? Бөлшектер ме әлде? Бөлімдер ме? Бөлімдер. Основной деген сөздің қазақшасы қалай болады? Негізі. Пароль? Пароль жоқ, білмейміз. Клавиатура? Перне тақта. Мышка. Шқан. Тінтур. Тіл тазалығы баршамызға ортақ маңызды мәселе. Сондықтан бұл сұрақ талайды толғандыруы тиіс. Туған тілімізді өзіміз өгейтсек, оған өзгенің жаны ашымасы ақиқат. Сондықтан жоғарыда жағдайды көрсетілген жат сөздердің қазақшасын жаттап алып, таза қазақша сөйлесуге тырысайық. Лицензионный. Лицензиялық. Раздел, бөлім, основной, негізгі, пароль, құпия сөз, клавиатура, перне тақта, мышка, тінтур. Жаңа сөздер компьютер жөнінде орталықтарында жиі қолданылады. Сондықтан кезекті рет аталмыш мекеменің қызметін пайдаланатын болсаңыз, қазақ тілінде таза сөйлеп, мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеруге үлесіңізді қосыңыз. Сәлеметсіз бе, компьютерге операциялық жүйе орнатасыздар ма? Әрине, біз тек лицензиялық операциялық жүйе орнатамыз. Сондықтан да компьютеріңіз ұзақ уақыт қызмет ететін болады. Қатты диск жадын екі бөлімге бөлдік. Мынау негізгі бөлім. Бұған жүйе орнатылады. Сондықтан да құжаттарыңызды бұл бөлімге сақтамағаныңыз жөн. Түсінікті, ал компьютерге құпия сөз қоюға болады ма? Әрине болады. Құпия сөзді теру үшін сіздің жүйелік блогыңызға перне тақта мен тінтур жалғап берейін. Жақсы болар еді. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кеше тоқтың напряжениесі артып, компьютерім қосылмай қалды. Жүйелік блок жанып кетті ғой деймін. Иә,
Шынменде блок питания жанып кетіпті. Айтпақша, мына вентиляторда істемей жүрген, осыны да көріп бересіз бе? Система охлаждения шанға толып кетіпті. Очистка жасау керек. Міне жүйелік блогыңызды жөндеп қойдық. Рахмет. Болашақта компьютеріңізді тоқтан сақтандыру үшін стабилизатор напряжения сатып алуға кеңес беремін. Әрине, міндетті түрде сатып аламын. Сау болыңыз. Тіл түзелсін десек, алдымен сөз түзелу тиіс. Бүгінгі таңда шала сөйлеп шатысып, таза қазақшадың алшақтап бара жатқанымыз жасырын емес. Мына бір оқиға осыған дәлел. Ендеше тағы бір қарап шығып, қырағы көзбен қазақ тіліне жатпайтын жат сөздерді ерекшелесек. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кеше тоқтың напряжениесі артып, компьютерім қосылмай қалды. Жүйелік блок жанып кетті ғой деймін. Иә, шынымен де блок питания жанып кетіпті. Айтпақша, мына вентиляторда істемей жүрген, осыны да көріп бересіз бе? Система охлаждения шанға толып кетіпті. Очистка жасау керек. Міне жүйелік блогыңызды жөндеп қойдық. Рахмет. Болашақта компьютеріңізді тоқтан сақтандыру үшін стабилизатор напряжения сатып алуға кеңес беремін. Әрине, міндетті түрде сатып аламын. Сау болыңыз. Қала тұрғындарын кезекті рет мазалап, жерлестеріміздің қазақ тілін қаншалықты жетік меңгергендіктерін бақылап көрелік. А, напряжение? А, блок питания? Питание ғайыр. Байде, мектепте ол. А, вентилятор? Вентилятор деген жылытқыш ма? Желдеткіш, желдеткіш. Система охлаждения қазақшасы. Система охлаждения. Қазақша орысша тұрады екен қазақша жазуы. Ал не себепті қазақша білмейміз деп ойлайсыз? Мектепте үйретпей ме бізге? Мектепте үйретті ғой, бірақ енді компьютерлерде барлығы қазақша болмағаннан кейін ол орысша тұрады мысалы барлығы, содан кейін барып соған үйреніп қаласың да, одан кейін мән бермейсің қазақшасын айтпесе. Үйренуге болады дейді, барлығы компьютерде қазақша болса бағдарлама. Сіз бен біз қолданатын жат сөздердің қазақ тіліндегі дұрыс аудармаларын бағдарламамыздың сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Қазақ тілінде таза әрі сауатты сөйлеймін десеңіздер, жаңа сөздерді жаттай отырыңыздар. Напряжение. Кернеу. Блок питания. Электроблога. Вентилятор. Желдеткіш. Система охлаждения. Салқындату жүйесі. Очистка. Тазарту. Стабилизатор напряжения. Кернеу тұрақтандырғыш. Бәрекелді. Ал енді кейіпкерлеріміз ана тілімізде таза сөйлесе қалай болар екен? Тамашалайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Кеше тоқтың кернеуі артып, компьютерім қосылмай қалды. Жүйелік блок жанып кетті ғой деймін. Иә, шынымен де электроблогы жанып кетіпті. Айтпақша, мына желдеткіште істемей жүрген, осыны да қарап бересіз бе? Салқындату жүйесі шаңға толып кетіпті. Тазарту керек. Міне жүйелік блогыңызды жөндеп қойдық. Рахмет. Болашақта компьютеріңізді тоқтан сақтандыру үшін кернеу тұрақтандырғыш сатып алуға кеңес беремін. Әрине, міндетті түрде сатып аламын. Сау болыңыз. Бағдарлама соңына қарай сөз қоржын айдарын тағы бір қайталап, назарларыңызға ұсынамыз. Жаттап үлгермеген сөздеріңіз болса, қағазға түртіп алуға мүмкіндік бар. Жесткий диск. Қатты диск, объем памяти, жад көлемі, интернет, ғаламтор, настройка, баптау, сетевая карта, желілік тақша, дисковод, диск қозғағыш. Лицензионный, лицензиялық, раздел, бөлім, основной. Негізгі, пароль, копия сөз, клавиатура, перне тақта, мышка, тінтур. Напряжение, кернеу, блок питания, электроблога, вентилятор, желдеткіш, система охлаждения, салқындату жүйесі, очистка, тазарту. Стабилизатор напряжения. Кернеу тұрақтандырғыш.
Қазақ тілі үшін күрес қазақ тірі тұрғанда толастамақ емес. Сондықтан да шала сөйлеп, мазақ болғанша таза сөйлеп, қазақ болайық ағайын. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.